Сәлем есіктер мен балалар, бүгінгі Қазақстан тарих пәнінен өтетін тақырыбымыз ғұндардың көрші мемлекеттермен қарым қатынасы. Дәптерімізге жазып қоямыз: ғұндардың көрші мемлекеттермен қарым қатынасы. Жалпы бүгін сіздер нені меңгересіздер? Ғұндардың әскери өнердегі жетістіктері, ғұндардың көрші елдермен қарым қатынасы, әлемдегі жеті кереметтің бірі ұлы Қытай қорғанын салыну тарихы. Жалпы сіздер не білесіздер өткен сабақ бойынша? Ғұн тайпасының бірігу жолындағы деректер, туған ел мен жерге құрмет пен қарау. Зерттеу біздің сұрағымыз бүгінгі тақырыптың ғұндар мен ұлы Қытай қорғанының салыну арасында қандай байланыс бар. Ең алдымен балалар, біз бейне материал көреміз. Ғұндардың көрші мемлекеттермен қарым қатынасы. Ғұн бірлестігіне әртүрлі тайпалар мен этникалық саяси құрылымдар кірген. Олар 24 ұлыстан тұрды. Ғұн мемлекеті сол қанат, орталық қанат, оң қанат болып үш бөлікке бөлінді. Билеушісі Қытай деректерінде Шаньюй деп аталады. Ғұндар көрші мемлекеттермен жақсы қарым-қатынас орната білген. Ғұн мемлекеті әскери жүйе бойынша құрылды, ал ғұн әскерлері сатылы жүйеден тұрды. Олар: түмен басы 10,000 әскердің басшысы, 1,000 басы 1,000 әскердің басшысы, 100 басы 100 әскердің басшысы, 10 басы 10 әскердің басшысы. Түмен басыны Шаньюй тағайындайтын болған. Бұл қызметке Шаньюйдің ұлдары, інілері, жақын туысқандар алынған. Ал түмен басы 1,000 басын, 100 басын, 10 басын тағайындаған. Ғұндарда жылына 3 рет ақсақалдар кеңесі өткізіліп тұрды. Кеңесте мемлекеттік істер туралы маңызды мәселелер шешілді. Ғұн мемлекетінде жақсы ұйымдастырылған әскер болған. Қоғамдағы әр ер азамат қатардағы жауынгер саналған. Олар жаугершілік заманда қолдарына қару алып, елін жаудан қорғауға аттанған. Ғұн әскерлері тас қамал бұзудың техникасын жақсы меңгерген. Соғыс кезінде қорған бұзғыш машинаны, тас атқыш техниканы, катапульта қолданып, көрші мемлекеттерді оңай жаулап алып отырған. Әскердің көпшілігі шапшаң жүретін атты әскер болып есептелген. Салт атты жауынгердің қару-жарағы садақ, семсер, қанжар, найза, бұғалық болған. Олар садақтарын сүйекпен бекіткен. Соғыста жауларының зәресін алып, аттарын үркітетін асқырғы шебелер қолданған. Садақшылары құралайды көзге атқан асқан мерген болған. Қошқыр, ауыр ұңғылы сауыт бұзар жебені темірден жасаған. Ұзын семсерлері ат үстінде жүріп соғысуға ыңғайлы болған. Қытай билеушілері ғұндарды әлсіретудің жолын іздеп, оларға үздіксіз шапқыншылықтар жасап отырды. Алайда ғұндарды жеңе алмады. Біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырда Мөде Шаньюй Қытайдың шекаралық аудандарына жорықтар жасап, күйрете соққы берді. Әскери саяси қуаты басым болған Хань императоры Гао Цзу Мөденің алдында бас иіп, онымен тыныштық және туыстық туралы шартқа қол қоюға мәжбүр болады. Бұл шарт бойынша ол Мөдеге өзінің ханшасын әйелдікке беруге және жыл сайын салық төлеп тұруға міндеттенеді. Ғұндардың жауынгерлік құдіретіне сескенген Цин патшалығы өзінің шекарасын қорғау үшін біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырда ұлы Қытай қорғанын салдырды. Қорғанның ұзындығы 4000 километр, биіктігі 10 метр және 60-100 метр сайын күзет мұнарасы қойылған. Ғұндар мен қытайлар арасындағы соғыс 300 жылдан астам уақытқа созылды. Мөде Шаньюй біздің заманымыздан бұрынғы 174 жылы қайтыс болды. Оның мұрагері Лаушан тұсында да ғұн мемлекетінің даңқы артып, одан да нығая түсті. Ғұндар көршілері Юэджи тайпасымен ұзақ күресіп, біздің заманымыздан бұрынғы 174-165 жылдары толығымен талқандай. Нәтижесінде Юэджилер Орталық Азияға шегініп, Әмударияның жоғарғы ағысына қарай жылжиды. Ғұндарға бағынғандардың арасында Үйсін, Ухуань, Сяньби тайпалары да бар еді. Қытай жазбаларында ғұндар 36-ға жуық көрші ұлыстарды бағындырды деп жазылған. Ал енді балалар, біз бейне материалды көріп аяқтадық, тапсырма орындаймыз. Дәптерімізге жазып қоямыз бірінші тапсырма деп. Бірінші тапсырмамыз, балалар,
Ұлы Қытай қорғаны туралы не білеміз? Балар, мен суретке қараса, бұл жәнегі бейне материалда айтылған Ұлы Қытай қорғаным. Тапсырма. Сұрақ. Салынған уақыты, ұзындығы, биіктігі, күзет мұнарасы орналасты. Қорғанды Қытайлар салды. Бұндардың Қытайлармен соғысы уақытқа созылды. Балар, керекті сөздер не астында берілген? Біз тек қана осы керек сөздерін таңдап алып, сұрақтарға қойып шығамыз. Сұрақтарға жауап берсек, балалар, кішігірім конспект оқиық. Біздің кішігірім конспект ғұндардың көрші мемлекеттермен қарым қатынасы. Жақсы, балалар конспектінді оқып болсақ, тапсырма орындаймыз. Дәптерімізді жазып қоямыз. Екінші тапсырма деп. Біздің екінші тапсырмамыз балалар сәйкестендіру. Сұрақ берілген көріп тұрмыз және жауаптар берілген. Соны сәйкестендіру керекпіз. Балалар, сәйкестендіріп болсақ, бүгінгі біздің тақырып сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.